Фейсбук, Инстаграм, әлеуметтік желілері кеше әлем бойынша дұрыс жұмыс істемей 300 мыңнан астам адам шағымданды. Мәселеге қатысты Мета компаниясының өкілі Энди Стоун техникалық ақауларды мойындап, желідегі олқылықтар үшін кешірім сұрады. Қиындықтар неден болған әлі белгісіз. Желілердің істен шығуына байланысты компания акциялары 1,5%-ға төмендеді. 3 жыл бұрын бірлестік тағы осындай жағдайға тап болып, 100 миллион долларға шығынға батқан еді. Сондықтан сарапшылар бұл жолы компанияға одан да көп залал келуі мүмкін деп отыр.